Қылжарлы қыздар жуырда Семейде өткен Азияның клубтық чемпионатында тұңғыш рет топ жарды. Жергілікті азамат Қайырбек Хамзин 2014 жылы ауыл қыздарын облыс орталығына жинап, Қуаныш волейбол клубын құрған. Содан бері ұжым осы кешенде тұрақты дайындалып келеді. Қазір спорт кешенде кәсіпқой волейболшылармен бірге 100-ден астам оқушы тегін жаттығып жүр. Открыли отделение волейбол. Облыс орталығындағы спорт мектеп-интернатында волейбол бөлімі ашылды. Тимирязев ауданнан командамен қалаға оқуға келдік. Клуб мүшелерінің басым көпшілігі ауылдан шыққан қыздар. Азия чемпионатына қатысуымыз алғаш рет. Бұл жеңіс біз үшін жұлдызды сәт болды.